Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, байлы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Республиканың еңді етімісілі құлығы өткен бірігулерінің бірісі федералық қазынашылар өздерінің 25 еллық мерекелерін белгіледілер. Кеспілік байрамлары мен коллективті Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Темрезов құтылады. Оның бағалауы мен бұ структура біздің республикамен бір туған. Қазынашылар сосы еллардың ішінде үйкен әмсыйлы елді өткіндер. Россия Федерациясында ең игі орынларда саналады. Рашид Темрезов бұл коллектив енді де өз үсін етімісі бардырар деген сенуін білдірді. Соңында республикадың башысы ең игі құлықшыларға барғыларын ұзатты. Әлігі дүнияда терроризм әм экстремизм деп аталынып, Черкес қаласында теорек стол озды. Оның құлығында Черкес қаладың мектеплерінің тербелау бойынша башыларының орынбасарлары, ясияу қаман ісілеу бойынша специалистлер терроризмге әм экстремизмге қарсы орталықлардың құлықшылары ортақшылық еттілер. Амаламадың бас манесі яс адемлерді террор күплеріне кірістуден сақлау, ясияуға терроризмнің зарары ақында ашық білдірулер ету болады. Сонымен біргесіне төңірек столдың қатынасушылары Россияда терроризмнің тууы, яңы еллық байрам амалларында сақлықты тұту ақында видеороликті де қараттылар. Адемлер республикадың басшысына өткір социалық сұрауларды Эмтұрақ коммуналық хозяйствасымен байланыслы мәселелерді қараттылар. Айтпаға Прикубан районының Дружба селосының яшаушысы Суман Ажетслеудің сұрауын көтерді. По поводу воды у нас постоянно нет воды. Дружбада бұл сұрау өткірлердің бірі болып тұрады, деді Фанзура Байчорова. Бөтенде яз айларында адемлер сусыз қиналадылар. Селудың бар яшаушыларының атынан сосы сұрауға есіңізді қаратқымыз келеді, деді ол. Елғысты ортақшылығы әткен Прикубан районының администрация басшысы Хусейн Казиев бұл мәселедің манесі бірінші шеретте дүдіклердің ескіргенімен байланысты деп белгіледі. Көп ерлердегі дүдіклер 60-шы еллардан бері ауыстырылмағанар, ем соның үшінде қаты келген суды көтермейдер. Рашид Темрезов 2018 елдің яз айларына дейін бұл сұрауды шешпеге тапшыру етті. Сондай болып, оның бұйрығымен құру МЖКХ министерствасының управляющі компанияларының құлығы тергелейік. Оға сылтау Черкес қаласының яшаушысының көп шарлақлы үйдің төбесінің ауыстырылуы ақында тілегі болды. Черкес қаласының мэрінің орынбасары Ахмет Пхешхов елдің соңына дейін айтылған үйдің төбесінің ремонты бажарлақ дегенді білдірді. Гражданларды елғып алудың барысында республиканың басшысы Рашид Темрезов сақат балаларға, емсабилерді ялғыз өстіретіған аналарға социалық демеулеу амалар ақында да сөз көтерді. Бұл сұрау бойынша келесілі ведомстволарға келесілі бұйрықлар берілділер. Етілген істердің тамамлары дайым көзлеуде тұрақ деп белгіледі Рашид Темрезов. Өзіміздің берулерімізде біз халқымыздың сыйлы адемдер ақында айтпаға олардың көрімлі яшау жолдары ақында хабарлама сүйеміз. Сондайлардың бірі ақында біздің кезулі сюжетімізде. Қыралының патриоты, Ноғай халқының алал ұлы көрімлі ер адем. Ене сондай сөздер мен офицер Эдуард Абишевті белгілеме болақ. Саулай яшауын туған еліне қызмет қылған полковник әскершілік службаға баруға оны айтулы нағаш ағасы, атасының қардашы ұлы аталы қауғасының ветераны, морской авиациясының летчигі Хусин Абишев дәурендірген деп санайды. Менде атам қардашы Абишев Хусин Имамелевич авиационный училищеде құтылып, қауға басланғанда, со қауғада летчик морской авиации болып служит еткен. Сон военный тематикасыман бізде де воспитание болды. Ондан соң екі қардашым Исамы Муса военный училищелерге түсті, офицер болып шығып, көп иллар құлығы өтіп сөйлеп пенсияда. Оры оқуға түскенен соң, мен де оқуға түстім. Бастеп аскерге бардым, 78-ші жылман 80-ші жылға шейін. 80-ші жылда қайтқанда, әнті бір қардашым құлығы детан еді, Елгайтаров Борис Яхияевич. Сол оқуға мені жіберді, Абдел Кадыров болу детан еді. Владимирский средний специальный школы подготовки начальства МВД СССР деп айтылатан еді.
Уголовлық ізлеуді 900 құлығы өтіп, соң яңы ашылған 6-шы бүліктен соң Эдуард Абишевті сол заманда республикада яңы түзілген Амонның айырым отрядына штабының тамадасы етіп аладылар. Бір елдан соң Эдуард Амонды башылайды. Мұнда оның қысымет қылуы ұзақ 21 елға созылады. Игілгі ерде бар еді, қиын ерлерде бар еді. Ну, халқымызға танышлық болсын деп, сол профессияда көп еллер құлық еттім. Най ашауда бізім халққа тілеймен татым болып тұрсынлар, білімікке шалысынлар, аскерге қиланмай барып, ол еркектің бірінші орысша айтсаң долқы. Халқымызда көп игі адамдар болсын. Қолымнан келгенше көп адамдарды оқуға ібердім. Көп адамдар оқуын құтылып қайттылар, құлығы төт сөйледі. Ең бізім ауыл еркен юрттан да, басқа ауылдардан да. Сол затларды ордан көріп, өсет аған білетіміз, олар да сөйтіп елларын ашып, сонды именно военный тематикамен заниматься етіп, аскерде служить етіп, халқымызға игіліктер еткендей сол затларды тілеймін. Бүгінгі күнде Эдуард Абишев көплеген ордендердің, медальдердің, ембарғылардың иесі. Аталық алдында үрметі үшін екінші дәрежелі орден. Өлімнен құтқару үшін, егітлік үшін медальдер. Айырым бүліктің сыйлы құлықшысы. Қарашай Шеркеш Республикасы бойынша ішкі істер министерствасының сыйлы құлықшысы деген атлар босына берілмейділер. Сосындай егіт ер адамдар мүлеттің өктемі, ясауқаның көрімі боладылар. Ставрополь қаласында ерлі педагогикалық институтында қауға елларындағы ерлар Керу Кавказ халқларының тілдерінде деп аталынған ойкон проект яшау көрді. Онда бізім шайырлер, ем ершыларды ортақшылық еттілер. Толы хабар бізім хабаршымыз Фарида Сидахметованың репортажында. Озы атырған 2017 ел Ставрополь педагогикалық институтында бір тақиқадай болып озды. Недесе саулай коллектив, бүтінді санет факультетінің оқытушылары ем оқушылары сау ел бойынша қауға еллардың ерлары Керу Кавказ халқлардың тілдерінде деп аталған проектпен қаршегуде болдылар. Емін үтін өнлерді бұ проект яшауға ендіріліп, ұлы аталық қауға елларында язылған ерлар Абаза, Әзірбайджан, Авар, Агул, Армян, Ноғай, Қарашай, Шеркеш, түрк түрлерінде ерландылар. Проекттің ұйғынлаушылары педагогикалық институттың әлімі бойынша проректоры Александр Фокин, филология әлімілерінің докторы Марина Чөтчаева, санет факультетінің оқытушылары ем оқушылары Ставрополь қаладың Гагарин атлы маданет сарайына Саулай институттың көп мүлетлі оқушыларын қалай яшаушыларын еділар. Өктімсіп айтпа болайық, бізім Қарашай Шеркеш Республикадың елшілері бұл кие істі белсінді қатнасып, өздерін ярық бетінен көрсеттілер. Ноғай тілінде ерларды бізім белгілі ершілар Майя Рамазанова ем Римма Утемисова ерладылар. Марина Чөтчаевадың айтуына көрі, Шеркеш тілінде екі ерді бір кешедің ішінде студент қыз Дина Карданова көшірген. Карачаевск қала төңірегінің Шамиль Хубиев өзінің көбімен, Абаза халқының атынан Белял Хасаруков өз тілдерінде қауға елдердің ерлерін естірділер. Әр үйде сондай бар бәтір деген сыдыраларды әркімді өзіне атамаға болады. Бірінші керем аға Марина Чөтчаева тел соғып, сондай амалама етік боламыз деп айтқан заманда өзімнің күшімге инанмадым. Ем қауға заманда ерларды әрбір тілге көшіріп, ем сондай икон амалама етік боламыз бізде проект неденде. Сондан үйге келіп ерларды сайладым, көшірдім, көшіргенен соң. Олмаға өзің ерлап естірсең әрует деді. Айтқым келеді аны су қауға елдер қайтпасын. Мына Ставрополь пединститутының бар коллективіне икон разылығымды білдіремен. Мына манесі бүйік икон терен болған бүгін кешілікті сауға етіп берділер. Ем адамдардың үйреклерінде яңы сезімлер тудырған деп ойланаман. Бұл темамаға бек юық. Көңілім толып, көңілім бұзылды. Елапта алдым, бек ару проект, бұл проекті тұраған, ясаған адемлерге бек икон разылымды беремен. Бұл концертті тек Ставрополь қалада туыл, Саулай Керу Кавказда, ем Москвада,
Кремльде көрсөтпө яттуул деген ой бүгүн көплөрдөн эстилди. Фарида Сидахметова, соңгу хабарлар. Байлы радио тыңдоочулар, сиз тыңладыңыз соңгу хабарларды. Сөйлөп болсо, Ногайырларынан түзүлгөн концертти тыңламага чакырабыз. Кімнің ерегі ауырмас, қарақан баспас.
кешелер, кешелер, бызым ноғай кешелер, ай кешелер, кешелер, бызым ноғай... Сағынаман сен келмесең, сүйгенімді ойланаман. Күнде де сені көрмесем, орамыңнан айланаман. Есімде сенің сөзлерің, сүйіп қараған көзлерің. Сені көздеймін сақлайман, сағынаман, сағынаман, сағынаман. Сына тамға салайын. Кетпе, кетпе, ареке.
бүгіндегі сүйу тамғады кетер алмақсын. Кетпе, кетпе, әре кетпе, кетпе алмақсын. Бүгіндегі сүйу тамғады кетер алмақсын. Екі елдің арасына түйуді көмермен, сені үшін туғанымды айлесіз білемен. Кетпе, кетпе, әрекет етпе, кете алмақсын. Сүйуімнің түйінін шеше алмақсын. Кетпе, кетпе, әрекет етпе, кете алмақсын. Сүйуімнің түйінін шеше алмақсын. Тұқымға екомыз күссек шалтысын ұрсын. Сүйуімнің күшлісін дуасыз білерсін. Кетпе, кетпе, әрекет етпе, кете алмақсын. Менің күшлі сүйуімді еңе алмақсын. Кетпе, кетпе, әрекет етпе, кете алмақсын. Менің күшлі сүйуімді еңе алмақсын. Күшлі сүйуімді еңе алмақсын. Кетпе, кетпе, әрекет етпе, кете алмақсын. Менің күшлі сүйуімді еңе алмақсын. Еңе алмақсын. Еңе алмақсын. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яхшылықпен қалыңыз.